нервыңызды құртпаңызшы дейді, сол үкімет жата берсін, ұя жата беретін сияқты ғой дейді, оянбай дейді. Мен міне бір аптадай болды ғой, Бешімбаевтың бәріміз сотын қарап отырмыз, тікелей эфирде қарадық. Қазіргі үкіметтің, жалпы үкіметтің бетбейнесі Бешімбаев деп айтар едім. Бетбейнесі. Қанша жерден сауатты, қанша жерден жаңағы білімді министрдің өзі қайдағы бір көріпкелге хабарласып, сөзін қарасам, ішін ашит бар ғой. Егер қара еңбек пен маңдай термен жұмыс істеп, сондай дәрежеге жеткен болса, мысалға, ол әйел ауыстырмас еді біріншіден, бәлен әйелді. Одан кейін екіншіден айлығым 1 миллион, енді 1,5 миллион деді, сол айлықпен ол өмір сүретін болса негіздеп келгенде. Ол бір домнан, бәлен этажынан, бүкіл этажының бәрінен үй сатып алған ғой. Одан кейін ресторандар бар, активтер бар, қыруар. Өмір сүру салтын естіп отырмын показаниесінен да, мысалға, ішу, жеу, қаңғу, қымбат сыйлықтар алып беру, әйел ауыстыру. Ол бұны қара еңбек, қара термен жұмыс істесе өйтіп әйел ауыстырмайды. Біріншіден. Екіншіден, анандай ғып бар, шылқы өмір сүрген ғой. Шылқы өмір сүрген, енді сөзің шыны керек. Сөйтіп отқан үкіметке біз үміт артып отырмыз ғой қазір. 90% деп айтайын, сөйтіп өмір сүріп жатыр. Олардың қазаны бөлектің қайғысы бөлек, олардың тілі де бөлек. Қарап отырсаңыздар, тілі де бөлек. Олар қазақша сөйлемейді, сен қазақ тілін ан жаққа қойып қойған. Қазақ тілі ол халықтың тілі. Орыс тілі ол өздерінің элитаның тілі. Қыдыру, қаңғыру, шетелге шығу, жұмысқа шанс істелмейді. Қазіргі үкімет сөйтіп отыр. Білмеймін, енді мен сөзім жоқ. Показаниені тыңдадымда, мә бұлар қашан жұмыс істеген сонда дедім. Не істеп жүр бұлар? Әйел ауыстыру, соған сыйлық алып беру, сосын жаңағы, не дейміз, жазасыз жүре бергендіктен, ешқандай халықтың ақшасын жеп бір рет отырды, ешқандай жаза қолданбады, жазаның несін түсінбеді. Сол әрі қарай кетіп бара жатыр да, әлі де кетіп бара жатыр. Ол бәрі маған болады, бәрін жасауыма болады деп, ертең ол қамалмай кетсе де таңғалмаймын, ол ертең түрмеге бір жылдан кейін шығып кетсе де таңғалмаймын, оны орнына басқа адамды отырғызып қашып кетсе де таңғалмаймын. Бірақ бұның бәрі қайдан шығып жатқан ақша? Халықтың ақшасы. Мен халықтың ақшасы деп айтамын. Өйткені олар міне қара тер, қара жаңа жұмыс істеп көрсе, ондай етіп айтпас та еді, ондай етіп құтырмас та еді, шындап дегенде бар ғой. Білмеймін, қазір соған үміт артып отырмыз. Сондай сияқты министрлерге, сондай сияқты мына үкіметке.